Ерсі қылық көрсетіп, түсініксіз сөйлеп тұрған адамнан мең дуана жегеннен саумысын деп сұрап жатады. Оның себебі де жоқ емес, табиғатта көп таралған өсімдіктің адамның мең улап басын айналдыратын қасиеті бар. Дәргерлер осы түйнекті өсімдіктің пайдасынан зияны көп болуы мүмкін дейді. Емдік мақсатта қолданамын деп уланып қалуға болады. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Елорда тұрғыны Сәне Бектаева күн сайын немересімен серуендеуге шығады. Қыдырып жүріп көше бойлары мен ауладан улы өсімдіктерді жиі кездестіретінін айтады. Әсіресе қара сора мен меңдуана көптеп өседі. Балалар абайсызда жеп қоймасын деп көре қалсам жұлып тастаймын дейді. Часто наблюдаю очень много сорняков. Арық бойында алаңқайларда меңдуана қаптап өсіп тұрады. Оны балалар жеп қойса уланып қалады ғой. Ойнап жүріп гүлін жұлып алса немесе байқамай жеп қойса не болады? Ойлағанның өзі қорқынышты. Оның улы өсімдік екенін екінің бірі біле бермейді. Сондықтан алаңқайларды, саябақтарды арам шөптен уақытында тазартып тұрған дұрыс. Әзірге абырой болғанда меңдуана мен улану оқиғасы тіркелгені жоқ. Дегенмен бұл улы өсімдік жаңбырдан шыққан саңырауқұлақтай қаптап өседі. Тұрғындар оның тұқымын көбіне көгінәрмен шатастырады. Қара меңдуананың тұқымы өте улы. Оның жапырағын тұқымын жеген адам уланып қалады. Егер оның осы өсімдіктің кез келген бөлігін бала жеп қоятын болса, алғашқы кезінде баланың көруі аздап нашарлауы мүмкін. Аузы кебет, су ішкісі келеді, ары қарай егер көмек көрсетілмейтін болса, жүрек қағысы жоғарылай бастайды. Баланың беті, терісі қызарып кетуі мүмкін, кейін ол комаға түсуі мүмкін. Көзіміз үйренген ақшыл сырғылт гүлі бар меңдуана былай қарағанда зиянсыз көрінеді. Тұрғындарға айтарым, қала сыртына табиғатқа шыққанда, саяжайға барғанда айналаны мұқият қарап алу керек. Балаларға абай болыңыздар. Егер де мінез құлқынан өзгеріс байқасаңыз, бірден жедел жәрдем шақырту қажет. Арам шөпті қанша тазартып тастағанымен шыққан жеріне қайта өседі. Мәселен, мына меңдуананың жас сабағы балабақшаға кіреберіс жерде өсіп тұр. Мы сами, когда делаем обходы, мы видим. Біз арам шөптен тазарту жұмыстарын тұрақты түрде жүргіземіз. Десе де жаңбыр жиі жауатындықтан қайта өсіп кетеді. Меңдуананың қауіпті өсімдік екенін білеміз. Бұдан былай да коммуналдық қызметке барынша назар аударамыз. Меңдуана маусым айынан бастап тамызға дейін гүлдейді. Дәрігерлер әсіресе осы аралықта қырағы болуға шақырады. Егер улы өсімдікті кездестірген жағдайда оны тамырымен жұлып, қайта көміп тастауға немесе өртеп жіберуге кеңес береді. Қарлығаш Қайыпбекова, Асхат Қарақошиев, хабар 24.